Қазіргі заманғы өнер мұражайында Қытай мәдениетінің тағы бір жинағы топтастырылмақ. Қытай фарфоры және көркемдік кәсібінің басқа да заттары атты көрмеде осы елдің тарихи тынысымен тереңірек танысуға мүмкіндік бар. Көрмеде Виктор Сымыйкин, Рокас Бернотас, Семеновтар, Мулашевтар және Гүлфайрус Нұрскеновалардың коллекцияларынан 200-ден астам жәдігер көрсетіледі. Олай болса, нағыз Қытай өркениетінің үлгісін паш ететін құндылықтармен танысып, ой өрісіңізді кеңейте түсіңіз. Қазақстан Республикасы мемлекеттік Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейі 1960-1980 жылдардағы Қазақстан бейнелеу өнеріне тән туындылар көрмесін тамашалауға шақырады. Бұл кезеңдегі бейнелеу өнерінің әңгімелік сипат, этнографиялық дәлдік пен нақты мәліметтіліктің орнына арнайы стилистикалық жүйеге бет бұрғаны байқалады. Бұған дәлел сол уақыттағы шығармашылық иелерінің қазірге дейін сақталып тұрған еңбектері. Сахи Романов, Жаңатай Шәрденов, Әли Жүсіпов сынды қылғалам иелері сол дәуірдің сипатын кенепке басып, келешекке сыйлап кеткендей. Мемлекеттік Әбілхан Қастеев өнер музейінде тағы бір тарихымыздың бетін ашатын залдарымыздың бірі бұл Қазақстан бейнелеу өнерінің 70-80-90 жылдардағы кескіндеме өнері. Бұл жерде көптесе суретшілердің сол 50-60 жылдардағы суретшілердің өзіндік таңбаларын өзгеруін көреміз. Бұл жерде форманы өзгерту, форма мен кеңістіктің, яғни уақыт пен кеңістіктің арасындағы өзгерістерменен суретшінің форманы өзіндік философиясыменен ашқандығын көрсетеміз. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде мәдени білім беру және ғылыми зерттеу қызметінің жаңа түрі ретінде ашық қор экспозициялық кешені ұйымдастырылды. Келушілер қор коллекцияларының бұған дейін белгісіз болып келген қазыналарын көре алады. Тарихтың сонау терең қойнауынан қазіргі біздің заманымызға бүлінбеген күйі жеткен алтыннан жасалған көркемдік бұйымдар дәл осы жерде жинақталған. Адамзат баласы алғаш меңгерген металдар мен ежелгі қоныстардан табылған алтын әшекейлер бай тарихымыздың бұлттар бас айғағындай тізілген. Биылғы жылдың айтулы шараларының бірі қала күні қарсаңында Достық Плаза ойын-сауық кешенінде өткізілмек. Grande Exhibitions көрме залында өтетін Ван Гог тірілген суреттер көрмесіне асығыңыздар. Қазақстанда алғаш рет өткізіліп отырған мультимедиалық жоба көрермен қауымды ұлы суретші Ван Гог әлемін тамашалауға шақырады. Бұрын-соңды көрме аралаудағы күйіңізді ұмытып, енді бір сәт үнсіз кеңістікте өзгелермен бірге заманауи бағытқа еніңіз. Симфониялық әуендерге елтіп, картиналар тереңіне бойлаңыз. Олар галереясында Самат Свет қалалық клубының «Әлем неткен керемет» атты жұмдық көрмесі өз жұмысын бастап кетті. Мұнда бейнелеу және декоративті өнер түрлеріне ерекше қызығушы, әуесқой суретшілердің 45-тен астам картиналары топтастырылған. Өнер әлеміне енген жаңа есім, сиясы кеппеген жас туындыларды тамашалаушылардың қатары күн санап артуда. Сіз де көрменің қонағы атанып, өз бағаңызды беріңіз. Невзоровтар отбасы атындағы Шығыс Қазақстан облыстық бейнелеу өнерінің мұражайы көрермендерді күнделікті өткізілетін экспозицияны тамашалауға шақырады. Көрмеде Қазақстанның 19-20 ғасырлардағы бейнелеу өнері үлгілері мен Батыс Еуропа сурет өнерінің 16-19 ғасырлар аралығын қамтитын туындылары және 18-20 ғасырлардағы орыс суретшілерінің шығармалары қойылған. Сондай-ақ сол замандардан жеткен фарфор бұйымдарын да осы көрмеден көре аласыздар. Қостанай қаласындағы Достық үй мәдени демалыс орталығының көркем сурет галереясы залында суретші Күләнда Есекинаның «Моншақтар әлемі» атты жеке көрмесі өтуде. Бейнені моншақ пен кестелеу өнерін насихаттап жүрген автордың бұл жолғы көрмесінде әшекейден тізбектелген 30-ға жуық еңбегі қойылған. Бұйымдар ұқыпты әрі кемшіліксіз орындалуымен, тегісте қанық бояумен көз тартады. Бір-біріне ұқсамайтын, түрлі тақырыпты сайлап алған моншақты кестелердің көп түрлілігі назарыңдар байды.